Аймақ басшысы Болат Бақауовтың Башқұртстандағы іссапары жалғасуда. Оның аясында қазақстандық делегация Уфадағы мұнай өңдеу зауытында болып, саладағы соңғы жетістіктерге куә болды. Бұдан бөлек павлодарлық делегация ағаш өңдеу кәсіпорнында болып, Кроношпан компаниясының шығаратын өнімдермен танысты. Уфа қаласында Ресейдегі ірі мұнай өңдеуші зауыттарының бірі орналасқан. Біздің өңірде де мұнай химия зауытының барын ескерсек, павлодарлық делегацияға бұл сапар тәжірибе алмасуға зор мүмкіндік туғызғаны түсінікті. Уфа мұнай өңдеу зауытына тоқталсақ, кәсіпорын жылына 6 миллион тонна мұнай өндіреді. Мұнда бензин ғана емес, жаз және қысқыда отын түрлері шығарылады. Мұны кәсіпорынның басты артықшылығы деуге болады. Зауытта 6000-нан астам адам еңбек етеді. Башнефть компаниясының басшылығы кадр мәселесінде еш қиындық жоғын алға тартты. Егер Ресейдің басқа өңірлерінде адамдар орталық қағылса, бізде керісінше адамдар кем дегенде 15-20 жыл бойында еңбек етеді, деді кәсіпорын басшылығы. Біз осы қондырғыны орнатқаннан кейін Евро 5 стандартындағы бензинді өндіруге қол жеткіздік. Бұл технологияның артықшылығы көп. Процеске бағаналар қатыстырылады. Олар реакторлар қызметінде атқарады. Бензинді гидравликалық тазарту барысында шығын анағұрлым қысқара түседі. Башқұртстанда орманды жерлер көп. Сол себепті мұнда ағаш өңдеу саласы жақсы дамыған. Ағаш шаңқалы тақта шығаратын әлемдегі жетекші өндірушілердің бірі Кроношпан компаниясы осында орналасқан. 100 жылдан астам тарихы бар кәсіпорын Қазақстанның барлық аймақтарымен байланыс орнатқан. Соның ішінде Павлодар облысымен қарым-қатынас аясын кеңейте түсуді жоспарлаудамыз, деді кәсіпорын басшылығы. Айта кетерлік жайт, Кроношпан компаниясы Уфадағы арнайы индустриалдық парктердің бірінде орналасқан. Инвесторларға мұнда салықтық жеңілдіктер жасалады. Болат Бақауов Павлодар облысында да осы тектес арнайы экономикалық аймақтың жұмыс істейтінін. Егер башқұрттық кәсіпкерлер қызығушылық танытса, олармен байланыс орнатуға павлодарлықтардың әрдайым дайын екенін алға тартты. Қуандық Танабас, Ертіс ақпарат.